Исәнмісіз, турыдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдретдинова бүгін программада. Гауага илкен тернекләндерү үзәге. Вот, это все наши бумаги, это их очень много, мы писали во все возможные инстанции. Тәтеш районында район хакимияте һәм физик мөмкинлеге шикле балаларның әти-әниләре уртак тел таба алмый. Ни өчен? Айзат Шаймардан тикшерде. 15 урнына 2. Түбән Камада идарә компанияларын үзгәртәләр. Күзәтүчесез түгел, барыбыз да күзәсен дә. Үзгәртеп коруларның җитешсез яклары һәм өстенлекләре хакында шәһәр халкы һәм белгечләр фикере Ләйсән Сабирова репортажында. Нәфес һәм кымсызлык очрагыма. Из этой конструкции можно сделать все, что угодно. То есть она не имеет никакого бетонного основания. Ни өчен миле хуҗасы машина кую урында рөхсәтсез сәүдә үзәге төзи башлаган. Бу хакта Гүзәл Әлимова. Карбышев урамындагы фонтан ни өчен юкка чыгу алдында. Фонтанны чистарталар ие. Бик матур ие. Монда гөлләр утырталар ие. Сәбәпләрен Руслан Хысыдинов ачыклады. Психологик ярдәм алыр өчен һәм балаларын тернәкләндерергә алар шәһәрдән авылга йөрергә мәҗбүр. Тәтеш шәһәренең церебраль паралич диагнозы булган сабыйлары дәвалану өчен 20 километр ара уза. Урем авылында махсус бүлмә бар. Ата-аналар район җитәкчелегеннән ул бүлмәне тәтешкә кайтаруны сорый, тик хатларына җавап хатыгына алалар. Аларында да төгәл датыны язучы юк. Айзар Шаймарданов чарасызлыктан интегүче әниләр белән очрашты. Ольганың баласы Пелагеяға 3 яшаңа тубероз склероза деген диагноз қойылған. Баш ми ешенлігі бұзылу қызының үсешіндә тұтқарлықлар бар. 2014 жылдан берлі тәтіште әшіләген радуға тірнәкләндіру үзәгіне йөргенлер, әмі ұзған елдің күзінде ол тәтіш шәһәрендә эшләмей башлай. Баланың өз-өзін тәтіші білін хәл қотлаулы, урамға да қазір бик сирек шығабыз. Тәтіште әлікігі тірнәкләндіру үзәге кері ашылсын иді, шүгірләнер едік. Радуға психологик педагогик үзәгінің юридик статусы йоқ, ол мәктәпнің бір бөлікшесі санала. Грант акчасына жиһазлар алып, педагогик психолог Вера Евгрофова бушлай хызмәт күрсәткән. Әмма узган ел бина авария хәленә җитә һәм үзәкне район хакимияте башка авылга күчерә. Узган елның ноябрендә Радуга үзәге тәтештән 18-20 километр ераклыкта урнашкан менә шушы Урем авылындагы әлеге балалар бакчасы бинасына күчерелә. Аларга биредә хәтта махсус ишек тә булдырылган, башка балалар белән кереп йөрмәсе өчен, әмма биредә менәр өчен бернинди физик мөмкинлеге чикләр өчен пандус урнаштырылмаган. Арада ирак булу сәбәпле үзәккә килүчеләр бермә-бер сирәгәе, мәсәлән, хәзер сишәмбе көн һәм үзәкнең ишекләре ябык. Көн сайын ауру баланы 18-20 шақырым ара узып башка ауылға алып бару жеңіл түгел. Ризасызлықларын білдіріп, бір түркім әти, яғни республика хүкуметі хуқуқ яқлаушыларға мүрәжәғәт итә башлай. Это вот, это все наши бумаги, это их очень много, мы писали во все возможные инстанции. Просто вот уходит драгоценное время. Без кыйммәтле вакытыбызны югалтабыз, чөнки безне бала белән шәхсән шөгыльләнергә кирәк бит. Ни өчен соң район хакимияте Радуга үзәген шундый ерак арага күчергән? В черте города на тот момент у нас не было такого помещения. Район хакимияте вәкиле Урем авылына махсус автобуста җибәрдек ди. Был альтернативный вариант. Октябрьдә узган очрашуда әти-әниләргә автобус тәкъдим ителде, әмма ата-аналар баш тартты. Нет, нам не предоставили. Ниһайәт, ярты ел көрәштән соң районда урын тапканнар. Радуга будет здесь находиться. Район социаль яклау бүлегенең менә шушы ике бүлмәсендә кырдуш, моторика һәм сенсор бүлмәсе урнашачак. Менә кайчан ул ачылачак дигән сорауга әлегә җавап юк. К сожалению, в наше время отличается бюрократичностью, поэтому я не могу вам сказать. Бүген тәтештә физик мөмкинлеге чикле 80-нан артык бала яшәй, шуларның 47-се даими рәвештә Радуга үзәгенә йөргән була. Шуңа да алар үзәкнең кабат ачылуын көтә. Район хакимияте шартлар тудырыр дип өмет итәләр. Тәтештән Айзат Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. 15 урнына 2 калырга мөмкин Түбән Камада идарә компанияләрен берләштерүгә җыйналар. Җирле хакимият хәзер шәһәрне 2-гә бүлеп, һәрберсендә аерым идарәче куярга исәпли. Башка 13 компания подряд оешмасы булып кала. Карар әлегә милекчеләр тарафыннан расланмаган Түбән Камалылар фикере һәм торак коммуналь хуҗалыгы өлкәсендәге белгечләр бәйләмәсе Ләйсән Сабирова материалында. Түбән Каманы 2 коммуналь зонага бүлергә исәплиләр. Яңа схеманы шәһәр хакимияте тәкъдим итте. 15 идарә компаниясыннан 2 генә калачак. Алар күзәтүче ролен башкарырга тиеш. Калган 13 компания подряд оешмасы статусында хезмәт күрсәтәчәк. Бер идарә компаниясе карамагында 300, икенчесендә 400 күп фатирлы йорт булачак. Это обсуждалось. Шәһәр советы әгъзалары, җәмәгать үзидарә советлары активы һәм рәисләре белән бу схема буенча фикерләр алыштык. Депутатлар аны хуплый. Коммуналь хезмәтләрне шундый схема буенча күрсәтү сыйфатны яхшырта.
һәм әлегә ул иң объектив санала. Шәһәр халкы мондай схема барлыкка килүнең икенче сәбәбендә күрә янәсе 13 идарә эшмасындагы өлешне Мәскәү компаниясе сатып алган. Тик җирлеге депутатлар аңа шикләнеп карый. Пик комфорт ишмасы хезмәт күрсәтү бизнесы белән Россиянең күпчелек төбәкләренә килде, әмма анда халык канагат түгел. Анда ишракта кая мөрәҗәгать итәргә, Мәскәүдә аларны кая эзләп табасың? Регионы Российской Федерации. Җирле идарә оешмаларының устав капиталының берләше чыннан да Мәскәү компаниясына күчкән. Без төбәкләрдә үз идарә органнарына кала көндәшләр күрмибез, әмма аларны да көндәш дип санамыйбыз. Без яхшырак продукт тәкъдим итәбез. Шәһәр халкының 51% аларга каршы тавыш биргән очракта оешманың бу базардан китүе дә ихтимал. Татарстан өчен яңа схема турында бүген коммуналь торак өлкәсендә эшләүчеләр фикер алыша. Үзе бер Түбән Кама хәтле хезмәт күрсәтү мәйданы булган Уютный город компаниясе җитәкчелеге оешмаларны берләштерү яклы. Зур управляющий компаниялар, алар идарә компаниялары, алар мөмкинчелекләре күбрәк. Аларның материально-технические базаларда, акча мәсьәләсендә дә и төрле аварийный ситуация булган чакта аларның бу эшне, бу аварияларны тиз арада бетергә мөмкинчелекләре бар. Михаил Застыла эреләндерү үтә күренмәлек югалуга китерәчәк дип исәпли, акчаның ничек тотылуын тикшереп булмаячак. Следить за грамотными людьми нечего. Ике зур идарә компаниясе калганнары эшен күзәтеп торачак диләр. Үз эшен сыйфатлы башкарган кадрларны күзәтергә кирәкмәй. Торак кодексының 165-нче маддәсе буенча күзәтү вазифасы муниципалитетка бирелгән. Это не очень удобно Республике Татарстан. Читтән килеп идарә итү Татарстан өчен бик уңайлы түгел. Бу компаниянең максаты идарә компанияләрен сатып алу һәм үз бизнесын оештыру. Мәскәүләрдән эшкә караганда мәшәкате күбрәк. Үзебез хәл итәрбез. Идарә компанияләрен муниципаль орган түгел, ә халык сайлап куярга тиеш. Я категорически против. Мин гомумән идарә компанияләренә каршы, милекчеләр ресурс белән тәэмин итү оешмалары белән турыдан-туры килешү төзергә тиеш. Соңгы сүзне Түбән Кама халкы әйтәчәк. Яңа схеманы аларга йорт җыелышларында тәкъдим итәчәкләр. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Ләйсән Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Чаланың сокалы төзелеше 6503 йортында ниһайәт эш бара. Аны үз вакытында фонд компаниясе башлаган иде, ләкин аның бүлгенлегеннән соң өлешләп акча кертүчеләр фатирсыз калды. Хәзер төзелешне Чаланың Профтит компаниясе дәвам итә. Әлеге шаушулы йортка өстәмә 120 миллион сум акча җәлеп ителгән. Элеккеге төзүчеләрнең эш сыйфатына да дәгъвалар шактый. Штукатурка сыйфатсыз, кайбер урыннардан ныклык, тиешле таләпләргә туры килми һәм электр кабелләре юкка чыккан. Йортның кайчан кулланылышка тапшырылачагы әлегә билгесез, ләкин кайбер фаразларга караганда бу ел ахырына кадәр ул әзер булырга мөмкин. Машина кую урынында зур сәүдә үзәге төзүтә башлаган, рөхсәт алып тормыйча гына. Хәзер объектны сүтүне таләп итәләр, прокуратура штраф салуны да сорый. Шәһәр төзелеше һәм җир кодексын бозган өчен бүген башкаланың авиатөзелеш районында милек хуҗасы муниципаль территориядән үз белдеклеге белән файдаланган өчен суд каршына басты. Әлеге гамәлен ул нәрсә белән аңлата? Утырышта Гүзәл Әлимова булды. Документлар нигезендә бу машина кую урыны, ягъни зур булмаган парковка кыйма белән әйләндереп алынган. Ә чын барлыкта исә менә шундый металл конструкция торгызганнар сәүдә үзәге ясау өчен. Хуҗа кеше рөхсәт алып тормый гына планнарны үзгәрткән. Бу башкаланың Дементьев урамы төзелешне туктатканнар инде, территория бикле, ишектә йозак, сакта караулчы. А можно зайти посмотреть? Нет, нельзя. Миле хуҗасы машина кую урыны өчен дип бу территорияны бер ел элек сатып алган, соңрак монда бер катлы сәүдә офис үзәге салдырырга булган, рөхсәтсез генә. Что в этом страшного, в том, чтобы пойти и получить соответствующее разрешение. Эдгар Сардар фикеренчә, бу бары тик кәгазь эше, җирне файдалану категориясен үзгәртеп, рөхсәтне аннары да алып була икән. Тик прокуратура башкача уйлый, чөнки стоянка авиация заводы белән ут күрше, янәшәдә эшү паласасы. Иң беренче авиазаводтан рөхсәт дип әйтә алмыйм, согласование алырга кирәк. Ул документ бүтән документлар белән бергә төзелешкә рөхсәт алыр өчен исполкомга бирелде. Ә хуҗа кеше инде төзеләсе кибет мәйданнарын сата да башлаган диләр. Арендага тәкъдим итеп баннер элгән булган, дөрес, хәзер ул юк. Хокук органнары аны үз белдеге белән законсыз рәвештә өстәмә муниципаль җир участогында файдалана дип бара. 708 квадрат. Бу дәүләт җире. Уланы файдаланырга мөмкин түгел бүгенге көндә. Аның әйтүе буенча, бу җир анарга соңрак биреләчәк дәүләттән. Ләкин бүгенге көндә ул җир анарга бирелмәгән.
Жауапты тушияк прокурорға ризасы білен келешмей. Даже это не то, что каркас. Оның бөтелек каркасы да ең металл конструкции гына тұрғызылған. Оны нешік саты мендемен нәрсе боласын да түгел гына хәл етмәдім бетелі. Конструкциядан қорқыныш янамай, документ кетірі алам демелі хұжасы авиация заводы біленді келешу болашақ икен. Шуңа бүгін сотта ішіні қарауыны кешік түріні сұрады ол. Келесі отырышына 31 майға белгіледілер, объектіні сөттірілер мә, уақыт көрсетір. Гүзәл Әлімова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Қазаның қарбышы фрамында ешәушілер юқа шығы барушы фонтан язмышы үшін біршіла. Купиялар Совет районының езік қошы болған орында қазір бірнеше өрді қам көгершін әргіне еші. Әлік фонтанға жиылған суда рәхаттәні балалар су қиынған, үлкенлер моторлыға қызурланған. Не үшін қазіранда су бүтінлей дейерлік қолмаған? Руслан Қысындинов ашқылы кәттірге тұрышты. Превращается у нас в болото. Родион Барзулов бу фонтанлы сулык янашасында гаиләсе белән еш йөрегә яраткан 2 ел аның эшләгәнен күргән дә юк ди. Кайчандыр биредә сазлык була, хәзердә шуңа әйләнмәсен дип уфтана Совет районы халкы. Уборка происходит редко. Фонтанны бик сирәк җыештыралар. Монда бит балалар да, өлкәннәр дә ял итәргә килә. Матур урыннарны пишратканнарына аптырап карый. Әлеге фонтанның 20 еллык тарихы бар. Хәзерге вакытта менә ул үзегез күргәнегезчә менә шушындый хәлдә, бирдә бөтен җирдә шүп шарлар аунап ята, су көннән-көн кими, ә бирдәге сасы исне кызганычка каршы камералар ашагына җиткерү бөтенләй мөмкин түгел. Заманында суда қиынғаннар, күймеде де езгеннер, қазір фонтанның суы бітіп баруына аны тұтырмағаннарына ішлері пыша. Бір күйме қарайы, балалар мұнда су қиынадырыы, бек әйбәт еді, фонтанның чистарталарыы, бек матурыы, мұнда гүллер ұтырталарыы. Мұнда әлі нелері де ашық, заборлары да балаларға да бек апасыны. Бүгін сұлыққа біздің шақыру бойынша экологлар келді, алар аның шисталығын текшірді. Нәтижеде Қазан Башқарма комитеті адресіна көрсетме яздылар. Қазанның Башқарма комитетіна жіберілешек акт обследование түзегеннен соң, қазіргі уақытта мұнда мусор бар. Алар аны шистартыра тиеш бола. Мұнда район хакимияті екі атына әлік үмән уздыра, ләкин хәзір су кету сәбәпле астағы шөпшар іске қалқа. Әлік бұл сұлықны машиналар білән су алып келіп тұтыра тұрған болалар үшін кей жер асы шешмәләрі йоқ. Не үшін хәзір тұтырылмай бұл сұрауыны біз Башқарма комитетқа юлладық. Жауап күтәбіз. Телефон аша фонтанда текшіру уздыра шақларын білдірділер. Жайланмалардың не қадар тузғанлығына да бәйе беріләшәк, ә фонтанда қашан реконструкция болашақ. Әлігі сұрау ашық қала. Руслан Қысындинов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Қазан милли мәдени үзәге футбол бойынша дөнья чемпионатын яңа ишек алды белән каршы алачак. Бүген биредә 30 000 квадрат метрдагы мәйданда машина кую урыннары төзелә. Таиф компаниясе заказы буенча сафка басучы паркинг 957 автомобильгә исәпләнелгән. Әлеге 4 катлы бинада хәзер эш тәмамланырга тора. Бүген объектны шәһәр мэры Илсур Метшин карады. Әлеге урын танымаслык булып үзгәрәчәк. Җәяүлеләр өчен яңа сукмаклар, хәтта амфитеатр да барлыкка киләчәк. Паркинг төзелеше 15 июньгә төгәлләнергә тиеш. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылышын қорысыз алдағы минутларда. Жайгы лагерлар балаларыны қабыл итергә әзірме? 14 объектов капитальный ремонт, работа завершена на 12 объектов, не завершена 20. Быйыл ниша лагерға капиталь ремонт ясалды. Лагерлар тұрышын Шылпан Қасымова тикшерді. Футбол бойынша дөнья чемпионаты ашылышында тарихта бірінші тапқыр қызлар туп беріп тұрашақ. Девочки все были в восторге. Кричали, визжали. Әгер жинің кадетлар, қызлар футбол командасы маңа неші керешкен? Айгүл Бәдірдинова репортажында. Бүгін Дәулет Советы рәйсі Фәрит Мөхәммәтшин қытлаулар қабыл айта аңа 71 яш толды. Россиянең танылған дәулет эшлеклесе сәясәтче Татарстан парламентының 1998 елдан бирле җитәкли. Бердәм Россиянең Татарстандагы сәяси советы, Европа советы, җирле һәм төбәк хакимиятләре конгрессының актуаль мәсьәләләр комитеты, Татарстан халыклар ассамблеясы, волейбол федерациясе президенты. Ул Зенитның бер уенында калдырмый, аны еш кына ретро машиналар руле артында күрергә була. Безнең телерадиокомпания Фәрит Хәйрулла улына әйтелгән барлык җылы теләкләргә кушыла һәм озын гомер сәяси бай тормыштыли. Язгы шәшүне төгәлләр шәһәр Татарстанда инде бүгенгә 1500-дән артык гектар мәйданда эшләр башкарылган. Бу планлаштырылганның 87% дигән сүз. Язгы шәшүне беренче булып Зәй, Сарман, Этне районнары тәмамлый. Эш барышы белән бүген Ютазы, Азнакай һәм Баулы районнарында Рөстәм Миңнехановта танышты. Президент сәфәрен Яз Рахман күзәтүендә. Президентның эшләре Баулы районыннан башлана бирде. Рөстәм Миңнехановка район башлыгы Рамил Гатиятуллин чәшү эшләре хакында хисап тотты. Баулыда бүгенгә 85% эшләр инде тамамланган. Әңгәмә вакытында сөт бәяләрен арттырып һәм техниканы яңартыу өчен дәүләт программаларын озайтып булмас микән, диләр авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре. Программа 40 на 60 аны язганын булмас микән, хотя бы 2 елга.
Анантаған сағы мен обетінесі нәрсе, қойбір құжалықлар тегі лизинг қалып қолдылар. Лизинг лимиттегі вазворат ясамадылар. Лимитіне неге сүткей бірдік техниканы. Но екінші ела біз қолынаштырабыз қолдырға. Шулай оқ балыда президент Покровский Урустама қаулындағы бұалар бақшасында түзіклендірушілері білен танышты 1988 елда. Соңынған бинада бүгін ремонт шылары бары, аванда 35 бала үрі. Ауылының мәдениет үртінде да капитал ремонт. Үш бойынша шешуіні бітіріп барабыз. Ознақай районында да төп тема язғы шеші береді. Ишлердің инде 90% түгілленген президент бұйылғы ишлерден қанағат. Соңырақ башладық язғы ишлерін. Аңа қарамастан мәне инде қазір бүгін таған іш районында еріп шықтық. Ишнің ақырғаты бакелі, байбір культуралар ғына қалды. Шуан көрі біріндей бұршылатырған, қорқатырған әйбір йоқ. Бұй яқтары таған біраз яңғырда йоқ кетті, Аллаға шүкір. Шуан көрі нәтижелері яқшы болыр деп ұшанып тұрамыз. Олға таба президент Союз Агро Хужалығы тірлікшілік комплексі білен таныша ол сафқа мұннан 2 ел ілік бастырыла. Мұнда бүгін 5000-ға яқын мүгізілі үрі тірлік. Хатта бұл хужалықта 52 литрдан көбірек сүт беруші сыйырлар бар екен. Рүстем Миннеханов банкыларын өз инстаграмына да орнаштыра. Бір сыйырдан 52,5 литр сүт күн сайын соғып алалар. Шуңа көре бұл комплекстің келешегі бек зор. Ютазы районында бүгінгі 33 мін гектарлы шешулік майданларында 95%-ында іш тамамланған енді. Бұйылғы шешуда иқтисады яқтан тұшылырақ болған техник культураларға үстілінік берелер. Рапыз күнбағыш майданларын ұрттырғаннар бірінші мәртәбі 1000 гектарды сенаш үшін бұршақ шешкеннер. Чүнкі аларының хақлары әйбет бұтан культураларға қарағанда. Бүгін күнде күнбағышыны 24 сын бұлан алалар, рапысыны 7-18 сын бұлан алалар. 11 мінге саттық тоннасын. Бүгін енді 5000-ға сата, 5000-де, мына менің 5000-де 800-ге бүгінгі күнде олалар енді. Әлі арпаны кіл сатмағанда, әлі арпаға тоже бәйелер түбән еді. Шының біле, мына бүгін ең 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 қиындығы ақша еді. Шулай оқ береді Рүстем Миннеханов ауыл хужалығы тұрмағы қызметкерлері хужалық жетекшілері білен де шырашты сөз шешу ішлері қам шулық техника паркын яңарту үшін программаларын яңарту турында барды. Президент ілер дәмінен тошламабыз дей. Сізді көрдік, сіз бізді көрдік, сомышлар сізге барады. Рүстем Миннеханов ұзған ел сафқа бастырылған Орысу гимназиясында да болды. Сәнеғат тұрмағында үстінліклі бизнес проектлар білен танышты. Баулы, Ознақа, Ютазы районларынан Язар Ахман, Фуат Гайсин, Бұлатша Фигуллин, Йоңы ғасыр каналы. Солқын яңғырлы күннер қорқыныш түгіл Татарстандағы балалар лагерлеріне жылылық келді. Капитал тізіклендіру программы сықсаларында биналарда яңартыла, юыну бөлмелері де қазір орамда түгіл. Жәйгі ял үзәкләрі тағы нинди өзгәрішлер кешірген капитал ремонтыны планлаштырылған уақытқа тігәлей алырлар ма? Шылпан Қасымова біліп қойтты. Дети здесь могут находиться и зимой, и летом. Он отапливаемый, с туалетом, с душевой. Шейка лагеры бұл жайда балаларына шумды шартлар білен қошыларға жиына бірді яңа бина түзілген. Бүлмелерді дүрттер бала яшияла. Солқын хам яңғырлы күнлерді малай қызларға солқын терді біршыласы йоқ. Лагерға жылылық кірген. Юынырға хам бәдіріпке де орамға ермелер олар бина ішінде. Лагерь уже на будущий год 70 лет. Келесі ел біздің лагерға 70 ел бұла, мұнды яңа корпуслар юг еделі. Ескілерінде мұнды шартлар юг әлбетті, келесі еларда барсы да яңартылар деп өмітленім. Ошқаны да балаларыны өзінің яқты зұр залары білен қоршы алашақ, беріде яңа жиһазлар қойтартылған, кондиционер қойылған. В этом году каждую смену планируем. Быйыл біз смену сайын 300 бала қабыл итерге жинабыз. Біздің есе бойынша олар барысы да сыйырға тиеш. Мұғжизалы лагер ішінде 5 мұғжиза. Лагер әне шынды дейбіз білен яши. Шының бір мұғжизасы ол спорт тезден берді тренажер майдан шығы бұлдырылашақ. Оның орнында тегізіленген тезден берге уақытар жиешеклер, қима тұташақлар, әйінде лагер ашылышына тренажерлар ұнаштырылар деп күтілі. Татарстандағы 12 лагерді циклендіру үшләрі енді тамамланған. Икісінде үшләр 25 майға қадар тігілленірге тиеш. 6 жәйге ел өзәгі өз ешіклерін бұйыл бірінші тапқыра шашақ. 2014-2015 годы в Республике Татарстан отремонтированы 40 объектов. 2014 елден башылап Татарстанда 40 объект түзіклендірілді. 9 яңа лагер түзілді. 4-сіне реконструкция ясалды. Балалар лагерлерін циклендіруге бұйыл 12 миллион ақша бөліп берілген. Жәйіне сағынған майлар қызларына олар 13-ші үйіннен қабыл ете башылаяшақ. Биектау районынан Шылпан Қасымова, Әмір Залюшев, Яңа ғасыр каналы. Әгіржінің футболшы қызларына көплерінің түшіне де кірмеген бәхет елмайда олар бүтін дүнияға танылған футбол елдізларына туп беріп тұрашақ. Чемпионатның ең бірінші ойнында Мәскәудегі ошылыш матчында. Туп беруші қызлар футбол дүниясында тарихи көрініш әлігі қадар гүзәл затларының мұнды іште қатнашқаны болмаған. Әгіржінің кадетлар командасы бұл дәрежеге нешік лайық болды? Олдағы репортажда.
Футбол кырында тренировка бара. 4 йыл элек әлеге команданы тренер Ильдар Идиятов мини-футбол турнирында катнашу үшін ойыштыра. Идея женского футбола, она... Башта 5-6 кіші еділер бірінші турнирда, екінші орынны яулағаш әлігітір спортқа иқтебар артты, 12 кіші болдық, шаулыда бірінші орынны алдық. Жиңу артынан жиңу, республика біріншілігінде бронза, президент ярышларының тібек этабында бірінші орын. Қызларының көбісі енді Татарстан жиылма командасында. Біз команда білен бек көп оңышлар алды. Мундиалдың бірінші ойынында топларыны кім бирешегін ашықлау үшін бүтін Россия конкурсы озуын ишеткеш, қызлар менің тұрмышымда футбол деген темаға инша язып жібәрі. Жеңу команда үшін күтілмеген хал бола. Ұзақ ұшанмы юрдік, хисләрі біздің сөз білен жеткіріп болмай. Мұндай мүмкінлік ғұмырға біргіне берілі. Футбол елдізларына туп беру үшіннан да көплер үшін мұғжизаға тең. Әлігі кадрларда бұ дәрежеге лайық болышыларына нендей хислер билеп алынғанлығы көріні. Міне бір малай ішіне сыймаған шатлығын түзе алмайша бейі. Міне футболшы бірсін футбол қырына шақырып шығара, өзінің футболкасын бөлек ете. Әміне екінші бір футболшы топ беріп тұрушы білен шояра, топны олмаған болып қылана. Әгірші қызлары да бұ мезгілерге әзірлене башлады енді. Қазанда стажировкалар ұзалар. Дүния кубығы енешесінде біріншілерден болып фотоға да түшелер. Все были в восторге. Кричали, визжали. 20 мың кіші ешеген кішкен әгіне шахар үшін бұл зор дәреже. Біз есімлеріміздің дүния чемпионаты тарихына кірттік деген сөз. Чемпионатының бірінші Россия-Сауд Арабстаны матчы 14 июн Мәскеуде өзашақ. Футбол елдізларына топ беріп тұрашақ қызлар бұл күнні түзімсізленіп күті. Айгүл Бәдірдинова, Александр Матросов, Нәзір Нығманов, Яңа ғасыр каналы. Яхшы футболшылар бала шықтан тәрбиелене. Түбән Камның 94-ші балалар бақшасында футбол бойынша мақсус түркім ұйыштырғанлар. Сабыларды нефтехимик балалар спорт мәктәбінен мақсус шақырылған тренер футбол сырларына түшіндіре. Қол білен топны әйләндіріге, аны тұтарға, ояқ білен ертірге, жетізлікке, ойын логикасына үйренәлер. Барысы да алыларынқы көбек башта көнікмәлер, анары командаларға бөлініп ойнау. Кім біле бәлкі бұл сабыларының бірсі келешекте танылған футболшы да болып кетер. Футбол бойынша дүния чемпионатлары тарихқа кіре, һәм алар турында зур-зур китаплар язалар. Танылған комментатор Георгий Черданцев Қазанда яңа басмасын тәқдим итте. История чемпионатов мира, білішме дә, биография дә түгел. Анда футбол белән бәйле вақиғалар, шәхесләр, риваятләр урын алған. Буяу исе килеп торған китап белән Гүзәл Әлимова танышты. Бұл футбол жанатарлары үшін яраткан комментаторлар білен ұшырашу, хәм барлық дүния чемпионатлары хақында қызықлы мәғлүмәтлер ішту. Тәқдим ету кешесіне еш жилкіншекте яулықлы апаларда келген, барсы да автографлы китап оларға ұшыға. Әйсер Ғисматуллина китапны тышлап та қойған ұқырға да жетішкен. Көптеннен футбол жанатары ол Георгий Черданцев білен 2013-те таныша. Георгий Черданцев білен ұшырашуға келдім. Китабын оқыдым, алдым, китабын оқыдым. Бүтін тапшыруларын, матчты бұдан қарап барам. История чемпионатов мира китабында дүния көлем футбол ярышлары хақында жинтікләп сөйлене. 1930-шы елдан башлап, 2014-ке қадар. Китапны мен 2 ел ярым яздым, бұл үшке бек жетті қорадым. Бүтін бұш уақытым шуңа кетті. FIFA музейіне барып қайттым. 3 күн китапханада отырдым, бек көп мәғлімәт жедім. Башқа елдерде, башқа тілде шуңа ұқшаш китап юқ мекенін білістім. Георгий Черданцев ең бірінші шыратта әлі телевизион трансляциялар болмаған шырдағы футбол чемпионатлары білен қызықсынған. Шынки ул ойыннар, риваятлер һәм мифлар білен үрілген, имеш-мимешлер көп, оқушыға шунсы білен де қызықлы. Мен тарихшы оларақ автографларда жиям, китап тез оқыла тұрған деп білем. Черданцев ол өзеде бет бейшіліп чемпионатта комментатор болған күші, мұнда яңа мәғлүмәтлер көптір. Әтізден футбол бойынша дүния чемпионаты шуңа бұл китап білен қызықсынушылар саны әлі тағында артырмағайын. Гүзәл Әлімова, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Қазан артында Озан тауышы Бектау районында зур ифтар ұйыштырылды. Анда ораза тұтушы 500 мұсылман қатнаша. Бұл бірінші тапқыр намазына ашық хауада паркта оқыдылар. Аны мүфтей Қамин Хазірет Сәмегулин башлады. Ол Құран аятларын оқыды, өзінің бірінші оразасы турында сөйледі. Аңа қадар мүфтей мәдресе түзілші білен таныша. Ашылғаш ол Құран хафизлар әзірлейшек. Камил Хазірет бұл ізгі ойда ізгі ғамәлләріні ұйышырақ қыларға шақырды. Шаулық қындызлары жерлі қолық білен достылашқан, кішілер қолыннан ашылар. Кешір кәбісті кепкен епей оратқан ризықлары. Кешкі аш уақытын бір дәб ұзмайлар. Қияш сүлпәйіне еуге алар яр бойына шыға. Таушыланғанны қышқырып сөйлешкені яратмасаларда видеокамера білен фотоаппараттан қорықмайлар. Прибрежный паркында қындызларыны бірінші тапқыр бірнеше ел ілік көргенлер. Башта олар бишәуейді бұл үш күн әдей бірде яшәушілер. Шаулық халқы қындызларының соны кемігегіне түгел оларның яшәу шартлары үшін де біршіла. Жәнліклерге шестарақ орын керек дейлер.
Әлеге шындай аңлықлар еді қысқа уақытлы рекламадан соң сіздің хауа тұрыштырында мәлімет кетті. Автоцентр марка Nissan празднует день рождения и объявляет неделю максимальных скидок. Успей забрать свой Nissan на главной распродаже года. 4 5 3 единицы. Отборный премиум. С морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Не имеешь в виду. Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Снова в Казани. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Ура! Саванту журналы келде. Вик козыклахам мату журналы. Здорово обкетебыз. Улбаш ваткышларга, рисенлерге, уйнарга. Бик бай. Эхкольбар язмаларның видеосын да қорып була. Сабантуға біз язылдық. Сіз де язылығыз. 5-ші холоғара Наурус театраль білім беру форумы тәкдим ете. 30-ші майда Камал театры сәхнәсендә Колумбия театраль студиясының Федор Достоевский романы бойынша қойылған «Чернобыль идиоты» эксперименталь спектакле. 12 яштан үлкендер үшін. Біз түрлі, түрлі ішлер башқарабыз, түрлі жерлерді яшейбіз, ой қиялларыбыз түрлі. Әмі біздің барыбызында Шахри Казан бірләштірі. Шахри Казан сенің ішін, сенің тұрында. Мен язылдым, сен де языл. Газетаға язылышыларының білдіру қам құтлылары бұшылай басыла. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәғлүмәт. Татаринформ мәғлүмәт агентлығы. Татарстан Республикасының мәжбүри медицина имени Т. Территориаль фонды иске медицина полисығызны бірдәм үрнәктәге полисқа алыштырырға кирәклеген есегізгә төшірә. Сіз аны Татарстан Республикасы мәжбүри медицина имени Т. өлкәсендә эшләүче имени Т. компанияләрендә рәсмиләштерә аласыз. Құрметті телевизор қараушылар, эфир өз үшін хауа тұрышы білен дәуам еді. Республикамызда хауа шартлары оңай соқланам, толарақ қысқағыны мәғлүметтен соң. Хауа тұрышы шығарылышының иғанішесі жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер. Сіздің өлшемдер бойынша ясалған орзан дәйегі сифатлы ош бөлмесі тілейсіз ме? Данил Мастер сіздің тілекеріңізді шынға ашырады, бары тек май айында 20% тошлама білен. Данил Мастер Қазан шәһәрі Астана урамы 23-ші үй. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәғлүмәте бойынша күніне күн шығышта күн қояшлы һәм жылы 27 градусқа қадар. Жылы атмосфера тәсірінде республикабызда қояшлы һәм оңай хава сақлана. Түнгі сағатларда да температура юғары болашақ, яң түшіннәр көтілмей. Түніне күн шығышта да яңғыр яуы ықтималы аз. Татарстанның түніяға әгірже Мензеле Менделеевскидан күніне күн батыштан толған жел, температура плюс 27 градус. Түнгі шәмбі күні күн жылы болса да яңғырлы һәм желі болар деп күтілі. Түніне күн батыш орша көкмара болады. Ташта оз бұлытлы хава. Жылылық 25 градусқа қадар. Күніне күн батыш, бұлғар, буа, шүпрелді хава шартлары әлі өзгермей. Шулай ақ қояшлы һәм жылы. Татарстанның өзек райондары Шистай, Нұрлат, Ақсуайда яғым түшінер көтілмей. Температура плюс 26 градус. Кімдір жейіні ярата, кімгедір күз ойлар ошы. Шушы көңілге хош келген ел фасылларының матурлығын көріге ұнытмасақ еді. Башқалабыз Қазанда күн қояшлы болашақ, температура 26 градус, күніне күн батыштан талған жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 762 мм тәшкіл етті. Хауаның шағыштырма шәдімлілігі 42%, жердің магнит қара тыныш. Бүгінгі хава тұрашы турына мен ашылар сіздің мен Лесен Шарифуллин едім. Сау болыңыз.